Баршаңызға сәлем, сіздер мен Гүлфия. Бүгін 30 минутта ғана дайындалатын тауық етінен котлетін жасалу жолымен бөлісемін. Бұл котлет өте тез дайындалады, ортасы толығымен піседі, өте дәмді және тойымды болып шығады. Сондықтан видеоның соңына дейін менімен бірге болып, жасап көріңіздер. Бізге тауықтың жұмсақ еті қажет болады. Мен осы еттің тек жартысын ғана қосамын, яғни 350 грамм қосамын. Қазір видеода көрсетілгендей төрт бұрышты етіп тураймыз. Ет қатты болған кезде тураған дұрыс, сол кезде жаңағы оңай туралады. Егер жұмсақ болса, кішкене қиындау болады тураған. Мен төрт бұрышты етіп тураймыз, ұсақтап. Өте ұсақ етіп турайсыздар. Ет тартқыш, блендер ештеңкен қажет жоқ. Осылай пышақпен тұрай бересіздер. Міне тауық еті дайын, барлығын турадым. Енді ыдысқа саламыз. Содан кейін 100 грамм сырды үкіштен өткіземіз. Мен қатты сыр алдым, өзімізге ұнайтын дәмдісінен алдым. Мен сіздер өз қалаларыңыз бойынша кез келген қатты сырды қоссаңыздар болады. Содан кейін пияз қосаңыз, пиязды пышақпен ұсақтап турасаңыздар болады. Мен бірақ осылай блендермен ұсақтадым. Тез және біркелкі болып шығады. Дайын туралған пиязды ыдысқа саламыз, яғни ет пен сырға қосамыз. Тағы ыдысқа бір жұмыртқа, бір үлкен қасық майонез, дәміне қарай тұз қосасыздар. Тұзды азырақ қосыңыздар, себебі сырда, майонезде тұз болады. Және бір үлкен қасық ұн қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Бір келкі болғанша жақсылап араластырамыз. Барлығын жақсылап араластырдым. Енді табаға сүйік май құйып, сүйік май қызғаннан кейін ең төменгі отта котлетті пісіреміз. Яғни бір жағын 4-5 минут, және екінші жағын 4-5 минут пісіресіздер. Ең төменгі отта табанның қақпағын жауып қойып пісіресіздер, яғни толығымен пісу керек, бірақ ұзақ пісіп, асты күйіп кетпесін. Қарайсыздар, тауық еті өте тез піседі. Сондықтан кейде болады, бір жағы 3-4 минутта пісуі мүмкін. Мен бір жағы піскеннен кейін аударамыз котлетті. Тағы да айта кетейін, ең төменгі отта пісіресіздер. Мен дайын котлетті піскеннен кейін аламыз. Котлет өте тез дайын болады, сондықтан табанның қасында тұрып пісіріп алсаңыздар болады. Котлет дайын, міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер осы рецепт пайдалы болса, видеоның астына комментарийға жазып кетіңіздер және каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Гүлфия, баршаңызға ас болсын.